Қайырлы қымбатты телекөрермен, Маңғыстау арнасының тікелей эфирінде ауыл және әкім хабары. Біз бүгін Қарақия ауданына қарасты Құрық ауылының бүгін мен ертеңі жайында әңгіме қозғайтын боламыз. Алдымен ауыл жайында қысқаша мәліметпен таныс болыңыздар. Құрық ауылының іргесі 19-шы ғасырдың соңында қаланған. 1962 жылы Маңғыстау түбегіне кіруге байланысты аудан орталығы болды. 1962-1993 жылдар аралығында Ералиев кенті, ал 1993 жылдан бастап Құрық ауыл деп қайта аталған. Ауылдың жалпы аумағы 168.788,1 гектар. Тұрғын үй саны 2150, халықтың саны 11.379 адам, еңбекке қабілетті адамдар саны 5100, атаулы әлеуметтік жәрдемақы алушылар 170 отбасы, шағын кәсіпкерлік нысандары 766 болса, шаруа қожалықтарының саны 138, әлеуметтік нысандар 4 жалпы білім беретін орта мектеп, Қарақия кәсіптік колледжі, балалар өнер мектебі, спорт мектебі, 5 балабақша, 1 аурухана, 1 емхана, 1 амбулаториялық клиника, 2 стоматологиялық клиника, мәдениет үйі, кітапхана, мұражай, стадион, полиция бөлімшесі, сондай-ақ бір стационарлы полиция учаскесі жұмыс істейді. Қымбат телекөрермен, сонымен студиямыздың бүгінгі қонағы Қарақия ауданына қарасты Құрық ауылының әкімі Салихов Ғабит Ерғалиұлы. Ғабит Ерғалиұлы, студиямызға қош келдіңіз. Әкім болып тағайындалғалы 6 айдың жүзі болды. Телекөрермендерімізбен тікелей эфирде алғаш рет жүздесіп отырсыз. Сәттілік тілейміз. Рахмет. Енді жаңа сайланған әкім ауылда қандай мәселені алдымен қолға алды деген сауалдан басталық. Жалпы негізгі мәселе қандай? Менің ойымша жұмыссыздық мәселесі өткір. Иә, қазіргі таңда ма жалпы жұмыссыздық мәселесі өзекті мәселелердің бірі болып табылады. Енді мына қазір 2020 жылы жұмыссыздар ретінде тіркелгендер саны 1160-қа келіп тұр. Ішінде тұрақты жұмысқа орналасқандар, оның ішінде 515 адам тұрақты жұмысқа орналасқандар. Енді әлеуметтік атаулы әлеуметтік көмек алатындар саны 170. Оның ішінде жұмыссыз ретінде тіркелгендер саны 81. Жұмыстан босатуға байланысты уақытша төлем алатындар саны 204. Жалпы жұмыссыздықтың санының көбеюіне не себеп? Енді өздеріңіз білесіздер, мына Құрық ауылына қарасты Ерсай компаниясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысының уақытша тоқтауы осы жұмыссыздықтың көбеюіне әкеліп соқтырып отыр. Бірақ дегенмен мына 2020-2021 жылғы жұмыспен қамту жол картасы аясында осы жұмыссыздықты уақытша болса да азайту мақсатында 332 осы ауылдың тұрғындары жұмысқа тартылды. Жол картасы аясында сонымен жұмыстарын жүргізді. Бірақ енді алдағы уақытта да осы жұмыссыздық саны белең алып тұр. Дегенмен жұмыс қоғамдық ретінде тіркеліп жатқан тұрғындар саны көптігіне көрініп тұр. Көптігіне жұмыс. Бұл енді уақытша бір жыл көлемінде ғана жұмыс жасайды. Бір жыл көлемінде жұмыс жасайды. Бірақ енді алда да шешу мақсатында мына өздеріңіз білесіздер курорт аймақ Бозжыра көптен бері әлеуметтік желілерде айтып жатыр. Сол ашылса жұмыссыздық саны азаяды деп есептеп отырмыз. Бұл бір ғана тармағы. Иә. Тағы да қандай жоспарлар бар? Енді мына Құрық ауылына қарасты Қызықты мүйіс жерінде де Сәрсенбай деген мекеме бар келіп жатқан. Соларға да айтып жатырмыз жұмыссызға адам алуға, жұмыссыздық санын азайту мақсатында. Енді Ерсайда уақытша тоқтап тұрғанмен алда уақытта жұмыс орны көздері ашылады деп есептеп отырмыз. Сосын мына Портқұрық жұмысы мекемесі жаңағы найза құрылысы мекеме жұмысын бастағысы келіп отыр. Соған да айтып жатырмыз жұмысқа адам алуға. Сол жұмыстар көздері ашылса жұмыс азаяды деп есептеп отырмын. Сол қазір. Түсінікті. Енді әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасыларға қандай көмек жасап отырсыздар? Енді үкіметтен нақты алатын өтемақы төлемақылары бар. Иә. Дегенмен де. Енді бұл жерде атаулы әлеуметтік көмек алатын мысалы мына жерде қарап отырсаң 2020 163 отбасыға бір жылғы әлеуметтік көмек беріліп отыр. Атаулы әлеуметтік көмек алатындар саны мына жерде 170 отбасы бар, яғни АСП дейміз ғой. Тағайындалып отыр. Оның ішінде 146 отбасыға шартты атаулы әлеуметтік көмек тағайындалса, 24 отбасыға шартсыз әлеуметтік тағайындалып отыр көмек.
Қосымша кәсіпкерлердің барлық ауылдарда мына кәсіпкерлер енді қосымша осындай отбасыларына көмек беріп жатады. Сіздің ауылда қалай? Енді біздің ауылда да қарап қалып жатқан жоқ. Кәсіпкерлер көмектерін беріп жатыр. Мына жаңа жылда да берді. Сосын өзіміздің тарапымыздан да мына үкімет тарапынан, яғни 15,000 көмек берілді. Мыңға тарта, мыңға жуық қорғауым тұрғындарына мына жылу үшін, газ үшін, коммуналдық услуга дейміз ғой, соларды жабуға қолғабыс етті. Жалпы ауылды жиі аралайсыз ба? Қаншалықты? Енді ауылды қанша тұрғыныңыз осындай көмекті қажет етеді? Енді бұл жерде тұрғындар саны көп деп айта алмаймын. Мүгедектер саны 148-ге тарта мүгедектер бар. Одан да басқа жағдай төмен отбасылар бар. Маған жиі хабарласып тұрады. Соларға өз тарапымыздан көмекті ұйымдастырып тұрамыз. Сонымен қатар енді көше аралау деген, енді мен таңертең мезгілде ерте жұмысқа бармай тұрып толықтай көшені аралап шығамын. Сосын түнгі мезгілде жарықтандыру мәселелерін қарап шығамын. Енді ауылды толықтай мәселелері жарықтандыру мен кәріз жүйелері ғой. Түсінікті. Осы орайда мына жер телімі кезегінде тұрғандардың саны осы 40 ауылы бойынша өте көп. Қандай шешім шығардыңыздар? Енді қорғауымда қазір таңда 13,306 тұрғын кезекте тұр жер кезегіне. Осы жер кезегін азайту мақсатында үкімет тарапынан жаңағы нұрлы жер бағдарламасы аясында 428 жер орнына қазіргі таңда бас жоспар бойынша белгілеп сол орынға тоқ желісі тартылды, қазір толықтай аяқталды. Ендігі мәселе бұл жерде газ және су мәселесі. Ол да жоба жасақталып жатыр. Мердігер мекеме проектный центр жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қазірден бастап кетті жобалар. Енді нақты айта аласыз ба, мысалы 2021 жылы осынша жерді нақты пайдалануға береміз? Мысалы 2019 жылдан бері мына 382 жер учаскесінің мәселесі айтылды. Бұл енді Маңғыстау жеріне қарасты айтып отырғанымыз. Аппақ елді мекен дейміз. Бұл жерде 700-ге тарта инфрақұрылымы тартылған жер болатын. Бұл жер қазіргі таңда 382 болып отыр. Көшіріліп ағылды бұрынғы кезде инфрақұрылымы жоқ жердегі жерлерден инфрақұрылым бар жерге көшіру жүріп жатыр. 382 участок қазір қалып тұр. Бірақ әлде де жұмыстар жүргізілуде, көшіру толықтай сол көшіру мақсатында жұмыстар жүріп жатыр. Анақты қанша жерді биыл 21-22 жылы? Мына 428 жер учаскесін. Осы нақты бересіздер. Ақпан айының соңында беріп бастаймыз деп есептеп отырмыз. Түсінікті. Өзіңіз айтып қалдыңыз, жаңа жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы. Осы бағдарламаның аясында қандай жұмыстарды қолға алып, нақты шешімін тапты? Жол картасы бағдарламасы аясында құрық ауылына қарасты жерлерде, аумақтарында мына Ақтау құрық жол бағытында орналасқан сорғы станциясының құрылыс жұмыстары жүргізілді. Жұмыс қазір нысан толықтай аяқталып, қолданысқа берілді. Сонымен басқа Саржа жерінде орналасқан курорттық аймаққа Ақтау құрық бағыты бойынша 38 шақырымда сорғы станциясының сумен жабдықтау құрылысы да толықтай бірінші кезең аяқталды. Сонымен қатар құрық ауылындағы орталық аурухана және емхана ағымдағы жөндеуден өткізілді. Түсінікті. Енді осы орайда мәселелерге көшелік. Жалпы енді мәселені көпшіліктің көкейінде жүрген бір сауал бар. Бұл енді қашанға тасып аққан суды топырақпен көміп өмір сүреміз дейтін тұрғындардың селошілік кәріз желілерін салумен кәріз суларын тазарту ғимаратының мәселесі. Осы шешімін тапты ма? Толығырақ тоқталып өтіңізші. Енді бұл жерде не жасалып жатыр? Өте орын сұрақ. Бұл деген 10 жылдан аса уақыттан бері шешімін таппай келеді мәселеде, өзекті мәселелерін біреді. Қазіргі таңда мына оң шешімін тауып қаражат қарастырылып, мына көп қабатты үйлерге кәріз жүйелері тартылып, қазір толықтай кәріз жүйесінің құбырлары тартылып аяқталды. Ендігі мәселе кәріз тазарту ғимаратын салу. Бұл да оң шешімін тауып, бұның да жұмысы басталып кетті. Енді осы наурыз айында толықтай аяқталып, іске қосамыз деп есептеп отырмыз. Осы мәселе шешілсе, енді мына ауыл ішіндегі бізде
үлкен қиындықтар болды. Әрбір тұрғындардың әрбір үйлерде жаңағы септик арқылы сорылып отты. Ол кезде тұрғындар осы мәселені көп көтерді. Мысалы, әр тұрғын үй септик тасып жүрміз дегенде әңгімелер айтты. Бұл да бізге де қиындықтар туғызды. Күнделікті себеп тұрғындар үлемей жатса, өзіміздің тарапымыздан да көмектер көрсетілді. Жаңағы сордырып алу, тазалау. Бұның бәрі қазір артта қалды деп есептеймін. Себебі қазіргі таңда ауылда кәрі желілеріне қосылу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Енді 80% деп айтуға да болады. Кәрі желілеріне қосылу орталықтандырылған жұмыстар басталып кетті. Тұрғындарға түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр күнделікті. Енді ауыл кәрі жүйесіне жаңағы желілер суларынан тазартты деп есептеймін. Осы орайда ауылдың мына сыртында арнайы шұңқырға суды апарып төгіп жатыр деген мәселелер де болды. Оны қоршау мәселесін де көтердік. Мысалы, журналистер қауымы. Осы мәселе қалай шешімін тапты қазір? Енді қазіргі таңда мына бұрын интернаттың балансында болған, бізде жоғарыда болған Маңғыстау облыстық протиспроекті болатын, соны өз балансымызға алып, соны қазір сол жерге уақытша кәрі суын айдап отырмыз. Уақытша. Бұл да шешілетін мәселе. Бұл қоршалған қазір. Қоршау жұмыстары басталып кетті. Уақытша қиындықтар бұларды. Бұнында жаңа наурыз айынан бастап іске қосқаннан кейін толықтай жаңағы тазарту арқылы күніне 200 кубтық жаңағы тазарту, су тазартып шығарады да. Қыс мезгілінде сол жаққа төгіледі де, жаз мезгілінде суару жұмыстарына пайдаланғымыз келіп отыр. 200 кубтық сүткісіне шығады, тәулігіне шығатын суды. Бұл да артта қалатын мәселе деп есептеймін. Уақытша қиындықтар шешіледі барлық. Осы орайда толығырақ тоқталып өтіңізші, тұрғындарға айтылатындай құлаққағыс ететіндей хабарландыруларыңыз болмаса. Енді бұл жағдайда мысалы тұрғындарға да көп нәрсе байланысты деп жатады. Сіздің пікіріңізше қалай? Иә, тұрғындарға да байланысты көп нәрсе. Себебі түсіндіру жұмыстары жүргізген кезде тұрғындар өз тарапынан жаңағы біздің айтқан жаңағы түсіндіру жұмыстарын біз нақты бағытпен орындап отырса, онда көп мәселелер шешіледі деп есептеймін. Ауылдың әкімі сенімді болса, тұрғындарда бұл мәселе толықтай шешіледі деп сенетін болар деп ойлаймыз. Енді ендігі мәселе қоқыс полигоны. Енді қоқыс полигоны туралы біз қараша айында осы қырағы көз хабарынан көрсеткен болатынбыз. Алдымен тыңдап алалық, содан соң өзіңіз толығырақ тоқталып өтерсіз. Ауылдан шыққан тұрмыс қалдықтарды төгетін жердің болуы тиіс әрине. Десек те, бұл қоқыс полигоны қоршалмаған, талаптарға еш сай емес. Ал желмен шыққан қалдықтар айналаны ластап жатыр. Әсіресе, төрт түліктің жайылым жерлеріне дейін жетуі ауыл тұрғындарын қатты қынжылтады. Салғырттықтың кесірі қорасында азнаулақ мал ұстап күн көріп отырған ауылдықтарға батады. Себебі самсап жатқан полиэтилен қалталарды шөппен бірге күйсеген жануарлар өліп кетеді. Біреуде 10 қой, біреуде 20 қой, 4-5 жылқысы бар. Соны осылай өріске шығарады. Со қойды қоя қойып, жылқыға дейін салафан жеп жатыр. Ішінде тағамның дәмі болса керек. Осы іш қортта жылқылар өліп жатыр осы жігіттердің. Қойлар да өліп жатыр. Енді асырбайтын не қалай, мен өз малым аман әзір. Бұқаның басына келген, бұзаудың басына да келетін шығар, құдай сақтасын. Мына өрісті көріп келсеңіз, қоқыстар өзі айтып тұр, мен ештеңе айтпай ақ. Мені ертең жейді деп, біз мінеміз деп. Біз заң бар, жаумаса да жауып жатырмыз деп. Бізді адамдар жаудырып жатыр деп. Ащы зіл. Жаңбыр жаумаса да жайылым көктеп тұр дейді тұрғындар. Және бұл табиғаттың құбылысы емес, адамның қолымен жасалып отыр. Сонымен бұл бейнеүзікте айтылған мәселелер қаншалықты шындыққа жанасады, және қазір қандай жұмыстар жасалып жатыр? Бұл қараша айында түсірілім көрген осы бойынша шаралар қабылданды. Толықтай екі кезек толықтай тазалау жұмыстары жүргізілді, техникалар жұмылдырылды. Бұл бойынша да жауабын берген. Қазіргі таңда енді
апта сайын деп айтуыма болады, тазалық жұмыстар сүйрі жүргізіп тұр. Себебі уақытша қиындық болды. Жобалы жаңағы қоршауды биіктету жұмыстары қазір жүргізіп жатыр. Соған жаңағы жобалы жұмыстары жүріп жатыр. Алда уақытта ол қоршалар толықтай және биіктетіліп. Қазір қоршауы бар, бірақ төмен орналасқан, биіктетіліп қоршалып, жаңағы күл қоқыстың жоғарғы жел мезгілінде, себебі білесіздер, Маңғыстау өңірінде желдің жиі ұйтқуы орын алады. Сол себепті жаңағы қоқыс қалдықтары жоғары көтеріліп кететін болады. Соны қазір қоршау жұмыстарына жобалау жұмыстары жүріп жатыр. Алда уақытта бұл да қиындықтар шешіледі. Бірақ оған дейін дегенмен біз апта сайын өзіміз жаңағы қоғамдық жұмысшылар бар, тұрмыс сервис мекемесі қызметкерлері бар, апта сайын жаңа тазалау жұмыстарын жүргізіп тұрамыз. Қазір толықтай жолға қойылды. Иә, толықтай жолға қойылды деп есептейміз. Мал шығыны болды ма шындығында? Жоқ, мал шығын дегенде бай естідім, бірақ енді толық нақты осы жерден жаңағы қоректеніп, осы жерден еткен нақты дәлел жоқ. Тіркелген мал жоқ. Иә, мен өзім нақты қараған, бірақ енді нақты осы жерден жаңағы қоқыс қалдықтарын жеп өлді дегенді мен өзім дәлел жоқ. Иә, дәлел жоқ деп есептеп отырмын. Бірақ дегенмен енді өзіміз тарапымыздан осы алдын алу мақсатында апта сайын тазалау жұмыстарын жүргізіп отырамыз. Түсінікті. Ауыз сумен қамтуды қанша пайызға жеткіздіңіздер? Ауыз сумен қамту қорғаулы бойынша 98% қазір таңда. Иә, бұл да айтылып келген мәселе болатын. 98% енді 2% тек тасымалмен, қалған енді толықтай деп айтуға болады ғой енді бұл жерде. Орталықтандырылған сумен қамтамасыз етіліп отыр. Ауыз су мәселесі 2%-ді жуық арада шешу мүмкіндігі бар. Шешу мүмкіндіктер бар. Көгілдір отын электр энергиясымен қамтудың жайы қалай? Енді бұл жерде көгілдір отын мына өзімізге қарасты Қорғау ауылына, Карьер ауыл дейтін ауыл бар. Жақын орналасқан, 3 шақырым жерде орналасқан. Иә, газ тарту мәселесі болатын. Үлкен бұл да бір мәселенің бірі болып табылатын. Ол 10 жылдан бұл да жаңағындай 10 жылдан уақыт шешімін таппай келген. Енді осы 20-шы жылы жұмыстары басталып, газ тарту, газ аяқталды. Енді үйлерге қосу жұмыстары мына газ трансгаз аймақпен және Интергаз мекемелерімен бірлесіп жұмыстар жүргізіліп жатыр. Үйлерге қосу, үйлерге жеткізіп беру мақсатында. Баса қандай мәселе бар? Аппақ елді мекенінде мынау 1 мен 16-шы көше аралығында инфрақұрылымның кемшін тұстары бар. Иә, бұл жерде енді су мәселесі ол да шешіледі жақын арада. Бұл жерде енді су тартылмай қалған жер бар, ол жерде тоқ, газ бәрі барып тұр. Енді су құбыры бар, оны да жақында шешіледі деп есептеп отырмыз. Жалпы осы газ электр энергиясы қанша пайызға қамтылған толықтай алғанда? Енді бұл Қорғауына тағы 2 елді мекен кіреді. Иә. Мына Қорғауына қарасты Шалғар орналасқан 12 шақырымдағы станциялы және 6 шақырымда орналасқан жаңа айтқан Маңғыстау жері Аппақ ауылы. Бізде қазір газ толықтай тартылды деп айтуға болады. 100%. Енді мына жаңадан салынған жаңа айтып өттім ғой, 428 учаскеге жер беріліп бастағаннан кейін осы ақпан айының соңында бастаймыз. Осы жылға, ағымдағы жылға жаңа айттым, жобалау жұмыстары жүріп жатыр газ және су құбырына. Осылар мәселе шешілсе 100% деп айта аламыз, газ мәселесі шешіледі. Электр энергиясы 100%. Түсінікті. Бір өткенде есеп беру кезінде бір мәселелер болған, электр энергиясымен бір көшеге кезінде жүргізілмей қалған деп. Ол да есептен кейін барып, оны енді тамыз айының аяғына шейін ол мәселені шешіп береміз деп тұрғындармен кездесіп, сол жерде түсінік жұмыстар жүргізіп кетті. Алғаш телекөрерменіміз бар байланыста. Қайырлы кеш, тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен осы Қорғаулы мына ауыл әкіміне ешқандай сұрағым да жоқ, жақсы тілегім келіп отыр. Мен осы ауылдың тұрғынымын, мектепте мұғалім болып жұмыс істеймін, атым Дәмеш. Мына Абит мырзаны мен жақсы танимын. Осы мектепте өзімнің жұмыс жасаушы мектебімде де инспектор болып жұмыс жасадым. Бұл жаңағы тәртіпті, жақсылықты түсінетін кісі, мен айтамын, жақсы мейірімді.
қазір ауылатын болып мейланды, бұған сүттілік тілеймін. Осындай жас кезіп, мен манадан айтып атқан жаңалықты қабырдан десті өттім, қуанып отырмын. Бұндай жастарды біз қолдауымыз керек. Осындай жақсы үйге жұмыстарды бастап еткен үшін қолдап жан жақтан жақсы тілектер айтып қолдауымыз керек деп ойлаймын. Рахмет. Әрине, тұрғындар тарапынан да өзіңіз жаңа айтып отырғандай осындай қандай бір мәселе болса да негіз тұрғындарменен пікірлесіп алған өте дұрыс деп ойлаймыз. Сондықтан енді тұрғындарыңыздың пікірі дұрыс болса, әкімнің жұмысына да бәрі де оңынан шешіледі деген ойымыз бар. Енді жалпы ұзындығы 56 шақырымды құрайтын ауылішілік жол бар екен. Қандай жұмыстар жасалып жатыр? Жолдың жағдайы қалай? Жолдың жағдайы айтып өтсек, жаңағы 25 шақырымды жол тартылды. Осы 50 шақырымның асфальтталған толықтай. Ендігі мына 2020 жылғы қарталы аясында да 7.1 шақырым асфальтталды, көше, үш көше. Сонымен қатар жаңағы ағымдағы жөнде орташа жөнде жұмыстар жүргізді 7 көшеге. Биыл осы өткен жылы жұмыстар жақсы жүрді деп есептеймін. Себебі көптен бері құрықтың ауылішілік жолдар өте нашар болатын. Бұрын нашар болатын. Осы жол картасы, жаңағы жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы аясында көп жолдар салынып, халықтың қуанышына бөленіп отырмыз. Ералиев станциясына кіреберіс жолдың жөнделді ме? Станциялға жол жөнделді. Оның ұзындығы жөнделген жолдың орташа жөндеу болды 12 шақырым. Толықтай жөнделді. Бұлда өткен жылда 2019 жылда айтылып келтірген мәселе болатын. Тұрғындардың тарапынан да көп қозғалды осы мәселе. Күн тәртібіндегі мәселе болып, бірінші кезекте тұратын. Осы жол картасы бағдарламасы аясында осы жұмыспен қамту бұлда орташа жөндеу жүргізіліп, қазір толықтай аяқталып, жұмыс жақсы деп есептеймін. Осы орайда қандай мәселе бар шешілмеген? Үш ауылда қосқанда. Енді қазіргі таңда жарықтандыру мәселелері бар. Жоқ, жалпы жолға байланысты. Енді мысалы жаяу жүргіншілер жолының мәселесі. Жаяу жүргіншілер жолы енді осы өткен жылы абаттандыру деп айтамыз. Негізгі осы ауыл әкімдерінің негізгі міндеттерінің бірі абаттандыру, көріктендіру ауылды. Қыруар қаражат бөлінеді. Иә. 920 жыл 930 шаршы метр жаңа жаяу жүргіншілер жол салынды. Және Абай деген орталық көше бар, соның бірінші кезеңі абаттандырылды. Енді осы жылы екінші кезеңі бар, Абай көшесін толықтай абаттандыру, ол біздің Ақтаудан кіреберістегі орталық көше. Енді 930 шаршы метр, енді 2500 квадрат метр шаршы метр осы жылы жаңа абаттандыру жұмыстарын жүргіземіз. Жаяу жүргіншілер жолын толықтай жаңартып, абаттандыру жұмыстары жалғасады. Түсінікті. Қанша пайызға көше жарықтанған? Енді көше атауымен мынау нөмір тағу жұмыстарын жүргіздіңіздер. Олар да жүргізілді. Жаңағы бағыттауыш дейміз, бағыттауыш салынды көшелерге. Сонымен қатар әлеуметтік желілерден таныстық. Атаулары толықтай жабыстырылды жаңағы үй бұрыштарына. Сонымен қатар толықтай реттік нөмірлер қойылды үйлерге. 2000 аса. Жарық мәселесі? Жарық мәселесі де шешіліп жатыр. Кезең-кезеңмен. Осы 2020 жылы абаттандырудың ішінде 33 дана заманауи жаңағы үнемдегіш жаңағы LED лампалар орнатылып, екі көшеге, үш көшеге орнатылды. Енді алда уақытта кезең-кезеңмен тағы осы жылға да жоспарлап отырмыз. Тағы да көшелер бар, бірек қараң көшелер бар, соларды жарықтандыру мәселесіне. Оны өзім түнде, күнделікті түнде жүріп, қай жерде жарықты жоқ, соны жарықтандыруға жұмыстар жазып алып, өзім сол осы ағымдағы жылға шығарып отырмын. Көшелер жарықтандыруға. Және бұл жерде ауданға қарасты тұрмыс сервис мекемесі бар, солармен бірлесіп, жаңағы ескі лампыларды көп жағатын. Соларда заманауи жаңағы үнемдегіш LED лампалармен ауыстыру жоспарланып отыр толықтай. Абаттандыру мәселесінде теңіз жағасын, жағажайды абаттандыру мәселесі болған еді. Қандай жоспар бар?
енді теңіз жағажайға аудан көлемімен жаңа ауданның өздерінің жаңағы несімен нақты жоспары бар. Аудан әкімінің жоспарына, иә, жоспарына сәйкес жаңағы мына құрғауының жағажайында 5 гектар теңіз жағанын абаттандыру жұмыстарына 5 гектар жер қаралып, соған енді жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Аманшылық болса осы халықтың қалыпты демалуына, жақсы жаңағы жүріп тұруына, демалуына жағдай жасау мақсатында осы бастағымыз келіп отыр осы жұмысты. Қашан басталмақ? Енді осы ағымдағы жылы қаражатты бөлінсе жоспарлау жұмысы жүргізіледі, жобалау жұмыстары. Биылғы жылға жоспарланған екен жалпы жоспарда. Аудан әкімінің жоспарында. Деп, ол жерде өзіміз енді барып, өзіміз жүріп, аудан әкімімен бірге жүріп, қарап, теңіз жағажай жақсы жерді таңдап, сол жерді абаттандыруға жұмыстанып жатырмыз. Интернеттің жылдамдығы жолға қойылды ма? Интернет енді, қазіргі таңда интернет дейтін білесіздер, өзіміз пандемияның кезінде өткен жылы жаңағы мәселе болды. Иә, онлайн режимде көшті барлығы. Қыркүйек айында сол себепті қиындықтар болды. Бірақ дегенмен мына МЕК телефон, телеком және Транстелеком мекемелерімен сөйлесіліп, жаңағы жұмыстар құрғауына МЕК телефон, телеком компаниясы интернет құру жұмыстарын бастады. Қазір енді толықтай олар линияларын жүргізді. Ендігі қосу мәселелері жүріп жатыр қарқында. 130-ге тарта абонент қосылды. Енді 150-ге тарта абонент сұраныс берді. Енді мына Шалғай орналасқан станция Ералы мен Аппақ елді мекені, жаңа Маңғыстау жеріне интернет желісі толықтай тартылды. Түсінікті. Тағы бір телекөрерменіміз бар. Сауалыңызды қойсаңыз. Құттықтайын деп едім, мұны бұл жақсы жұмысы әуелде жемісті болсын жұмысы. Бұл деген осы құрықта әуелденде осы басшы болмай тұрғанда көмектесіп жасетіп жүретеді, мешіттерге де көмектесіп, мешіттерге де көмектесіп, мына ауылдың халқына да көмектесіп жүретеді. Бұны жұмысы жақсы көтеріле берсін, қуаныштымыз енді осы абиттің жұмысы. Сауалыңыз, сауалыңыз аға. Иә. Сұрағыңызды қойсаңыз. Сұрағымыз дегенде жер бөлімі берілсе, сол баяғыдан алынбаған жер бар еді, 2005-те берді, бұдан бері әлі ала алмай жатырмын. Сол болды, басқа мен сол сұрағым. Иә, түсінікті аға. Жер мәселесін айтылып өтті, толықтай жалпы биылғы жылы көптеген 13,306 тұрғын жер кезегінде тұр. Енді 2004-2020 жылдар аралығындағы жер кезегінде 428 жер телімі беріледі. Электр желісі тартылып беріледі. Балалар алаңы көбейді ме? Балалар алаңына сұраныстар бар. Тұрғындар тарапынан ол жерде 4 жерді белгіледім. Жаңа тұрғындармен кездесу барысында әрбір көшенің тұрғындармен кездесіп шықтым. Сол барысында жаңағы балалар ойын алаңын салу сұраныстар келіп түсті. Енді осы ағымдағы жылы жаңағы сметасы толық жасақталып тұр. Қаражат күтіп отырмын, қаражат берілген жағдайда толықтай осы жылда аяғына шейін жасайын деп отырмын, жоспарлап отырмын. Түсінікті. Біздің хабарымызда шыныңызды айтыңыз деген айдарымыз бар. Бұл жерде 10 сауалға иә немесе жоқ деп жауап беруге тиіссіз. Кезек береміз. Дайынсыз ба? Дайынмын. Ауылды жиі аралайсыз ба? Иә, әрине. Мінезіңіз ұстамды ма? Ұстамды. Ашу шақыратын кездеріңіз көп пе? Ашу шақырмаймын. Ақылшыңыз бар ма? Анам бар. Әкем бар. Иә. Ақыл айтқанды жақсы көресіз бе? Жақсы көрмеймін. Қолыңыз ашық па? Ашық. Жемқорлықтан аулақсыз ба? Аулақпын. Өтірік айтатын кездеріңіз бола ма? Жұмыс жөнінде болған жоқ өтірік айтатын кезім. Бүгінгі айтқан әңгімеңіз шынайы болды ма? Әрине шынайы. Өзіңіздің қысқа нұсқа түйін сөзіңіз, жоспарыңызбен бөліссеңіз нақты нақты. Енді осы ағымдағы жылға жоспарларым жаңа айтып өттім. Құрғауының жарық қондырылмаған көшелеріне жарық шамдарын орнату. Бірінші мәселем. Екінші мәселем аулалық ойын алаңдарын салу. Және станция Ералыда елді мекені мен Жолшы Масип көшесіне орналасқан аулалық ойын алаңы бар. Доп алаңы. Жаңа футбол алаңы дейміз. Соны жөндеу жұмыстарын жүргізу. Бұл жерде де енді халықтың сұранысы ескірген. Өзіміз көріп жүрміз.
халықпен кездесу арқылы осы мәселелер туындаған. Иә, білеміз, стадионның мәселесін, спорт мектебінің мәселесін білеміз. Енді бұл жерде газондар толық ауыстырылып, жаңартылады деп есептеп отырмыз. Жарық шамдары заманға сай LED пен жаңартыламыз. Толық сырлау жұмыстары жүргізіледі бұл жерде. Енді сонымен қатар жаяу жүргіншілер жолы мен балалар ойын алаңы салыну, жаңағы айтып өткен балалар ойын алаңдары. Және де Абай көшесінде жаңағы айтып өткен толық абаттандыру жұмыстары екінші кезеңі. Осы жұмыстарды толық жоспарлап, иә. Рахмет, Ғабит Ерғалиұлы. Студиямызға келіп, көптеген мәселелерді көтердік. Алдағы жоспарыңызбен бөлістіңіз. Жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Жүйелі жүзеге асын. Рахмет сізге. Сізге де рахмет. Қадірмен телекөрермен, ауыл және әкім хабарының кезекті санын аяқтаймыз. Дүйсенбінің кешінде кездескенше аман болыңыздар.